И это все, что ты смог купить на те 100 миллионов? Тебе не сложно было найти Торетто? На прошлой неделе команда профессионалов напала на военный конвой. Рио был моим последним делом. Я в курсе, что это не твоя работа. Но ты поможешь мне найти тех, кто это сделал. С какой-то радости, Хоббс. Мы охотимся за ними уже в 12 странах. Этим снимкам неделя. Невозможно. Мне нужна твоя помощь, Доминик. И твои люди. Запахло детским шампунем. Не заткнешься, запахнет твоей кровью. Перед тобой самая крутая команда в мире. Постарайся им понравиться. Наша цель Оуэн Шоу, бывший офицер спецназа. Его команда годами работала в Европе, но последнее дело вывело их на новый уровень. Не представляю, сколько людей погибнет. Я даю вам шанс вернуть свою семью. Выведешь нас на лете, получишь этого шоу в подарок. И не забудь про отпущение грехов. Этого я обещать не могу. Таковы условия. Решать тебе. Ну, погнали. Мы имеем дело не с копами и наркобаронами. Тут совершенно другой размах. Твои принципы делают тебя предсказуемым. А это значит уязвимым. Я выслежу и уничтожу тебя, когда захочу. Возможно, той лете, которую мы знали, больше нет. Нельзя отворачиваться от семьи, даже если она отвернулась от тебя. Они готовят тяжелую артиллерию. Я на такое не подписывался. «Форсаж 6». Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге Жанболат. Менің атым Жанболат. Мен Лос-Анджелес қаласында жүрмін. Менің қаламды қараңдар, өте керемет қала. Автоматым әдемі ме? Менің каналым бар, Жак Жак деген, және мотоциклім бар мынандай. Шлемімді қараңдар. Бүгін біз тауға шығатын боламыз, ана жақтағы. Как көрсетейік, бар ма? Көрінбейді қазір, тұман, өте күн тұман. Сол тауға шығатын боламыз. Кеттік. Ал біз сол тауға қазір шығамыз, тек оған басқаша көлік керек. Мә, өзімен өзі жетіп жатыр автоматически. Мен дым басып тұрған жоқпын. Ұрып жіберейік. Опа, шлем киіп алдым. Кеттік. Ал, ойбай, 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 ей, қой, мә, ойбай. Уф, болды, кеттік, достар. А, кеттік. Ал мен қалай айдайтынымды қараңдар, шлемімді қараңдар. Мен осторожно айдаймын мен. Елки палки. Тік тік тік. Ал кеттік. Ал. А. Менің атым Жанболат. Былай тұр, кет. Елки палки. Что за, ё-моё? Сен бе, кетші бар, ей. Сен бе? Мә, кет. Кет бар, ей. Фарын сындырып тастадым мен сені. Менің мотоциклім қайда, ей? А, міне жатырмын. Шлемді лақтырайыншы, керек емес. Кеттік. Ал, ё-моё, жөтелем, түйісіп қалдым ғой. Елки палки, сенің машинаң мынау, кім машинасы? Мә, мә саған, болмайды. Ай, аяғым, аяғым, мә, аяғым. Фарын сынып тастады тағы. Маштып тастаппыз ғой енді. Кеттік ал. Гаражыма жете алмай кеттім әлі. Бүйтіп алдын көтересің ғой кейде. Ан. Алдын көтересің, рахат. Ан. И! Оу! Shit, shit, shit. Oh my shit. Shit. Менің әкем shit. Шиш. Ламборгиниге өтіріп алайықшы. Ламборгини ұнап тұр маған. Кетші бер. Мына Ламборгини ұнап тұр. Oh my shit. Мен қуып кетті мені. Воу. Мен тез гаражыма кіріп алайын. Менттардан тығылайық. Давай. Мынаның әйнегі сынып жатыр ғой Ламборгинидің. Опа. Үй! Опа. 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 Так, кеттік, кеттік. Ей, мә. Түйісіп жатыр қойды. Давай, давай, кеттік, кеттік. Опа. Ой, тасташы. Жаяу жүрген артық. Давай, кеттік. Опа! У, кеттік, кеттік, давай. Жаяу басам мен. Давай, кеттік, кеттік. Опа, опа. Епа, мә. Мынау маған оңай ғой өрмелеу. Так, кеттік, кеттік. Бәрін тікелей өрмелеп батып. Опа! Тоқташы, мен қайда батыр едім? Үйіме ғой, дұрыс қой, иә. Кеттік, кеттік. Е, жүгірейін де құрсын. Опа, опа. Маған бір машина керек болып тұр, маған біреу машина беріңдер. Так, мына қызыл машина болып. А, міне келдік қой уже. Мен гаражын таныстырып өтейін. Вапи гаражы. Менікінде гараж ешкімде жоқ. Мындай машиналар емес менде. Осындай күшті машиналар емес. Жаман машиналар менде. Ойбай. Мынаны теппеймін ба Range Rover'ді? Опа. Мә саған. Мә саған. Мә саған. Мә, мына фар сынбайды екен. Мә. Мә. Мә, сына алмай тұр, ё-моё. Оны бүйтесің. Әрең сынды ғой. Опа, менің гаражыма келдік, достар. Ка ашып алайын. О, ашылды. Вау, менің машиналарым қараңдар, достар. Бұл ең күшті романтикалық машина. Мынаны айтпай ақ қояйын, мынау Ламборгини. Бүгін біз мына көлікпен тауға баратын боламыз, тауға, мана айтқан тауға. Кеттік ал. Ой, жөтелгім келіп кетті ғой. Біз ең бірінші, так, код жазып алайыншы мен. Менттарға ақша төлеп тастайын. Лавияру. Так, мен ең бірінші қазір дейтін. Так, киініп алайық дұрыстап, да? Мен айтты үстінде киімім тыр жалаңаш жүрмін. Так, кеттік ал, мен бірінші ақшам көп киініп алайын. Мынандай 6x көйлекпен тыр жалаңаш жүрген біртүрлі болар. Кеттік ал, кеттік ал! Мына көлік базар жоқ екен. Асықпаймыз, бип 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 бип. Так, кеттік, қойып алдық. Қалай былай? А, нормально. Түйіспеппіз әлі. Кеттік ал. Опа, көйлек киіп алайын ба? Мына көйлек ұнап тұр маған. Вау! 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 Беш өт айда, мен көйлек кимеймін. Не болды? Так, мен трусы киіп алайын. Мә! Мына көйлек, мынау трусы мықты екен. Тыржанып жүрмін бә? Так, біз киіп алайық, футбол киіп алайық бірінші. Так, мынандай футболка, қызыл футболка киіп алайық. Опа, брюк. Сүт мынау, өйткече. Так, мынау зат алдама. Аяқ киім. Ботинка, давай, кеттік. Ей, мынандай ботинка кимеймін ғой мен. Так, мынау алдама. Рубашка, так. Опана. Опа. Так, біз бүгін Қап-қара көлікпен жүріп қой. Қап-қара нәрсе киіп алайық. Или мынаны киіп алайық. Нормально, кеттік, достар. Лайктарды басыңдар. Бүгін біз осындай 6X-пен, мә, ё-моё. Қараңдаршы, қандай керемет 6X. А, кеттік ал, біз осы 6X-пен қазір тауға кетеміз ал. Басталды видео, деш. Так, артты қарайық. Артты. Мә, арттым көрінбейді. Айнаға қарайық. Айнада дым көрінбейді. Так, кеттік артты. Опа. Опа, болды, кеттік. Так, диспетчер маған тауды көрсетті. Опа, тау міне. Так, кеттік, тауға былай жүреді екенбіз. Кеттік. Ой, опа, адам қағып қайық. Кеттік, кеттік, давай, бас. Осы жөтелге парацетамол болу керек еді. Кеттік, кеттік. А, давай. Опа. Опа. Ей, ей, машинаны жөндеп бересің бе? Алдыма тұрып алған несі? А, давай, кеттік ал, былай тұр ей. Деп. Біз өте баймыз, достар. Байлығымыз тасып жатыр. Машинамды жөндеп беретін адам болса бірақ. Давай, кеттік, кеттік. Ойбай, Матизден. Жолдан кетіңдер. Мәндер сендерге. Кеттік, кеттік, жолдан өтіңдер, ей. Сақ боламыз, сақ боламыз. Гелик кетір, 6X. Мынандай гелик кетір. Көріп тұрғандарың. Опа. Гелик бәрін айырады. Гелик бәрін бытшын шығарады. Опа-на. Ей, ей, қума мына жаққа. Кеттік. Гелик бәрін айырады. Гелик бәрінен мықты. Так, гелик бүйтіп өтіп кетеді. Обгондарын жасап кетеді. Давай, кет, гелик. Вау. Мен гелигім бұл. Ой! Гелигім! Аударып. А, жоқ. Мә, тауға шығып кетті ғой кәдімгі. Ой, қума, қума. Осы жөтелге доктор мамал болу керек еді. Аптека бар ма? Біреуге звондап жіберейік, аптека бар ма екен? Так, маған скорый керек, скорый. Аптека керек маған, аптека. Так, тұрып телефон қарап алайықшы. Так, Майкл Мод, так, так, так. Аптекалар, а, міне, аптека. Алло, 911 ме? Маған аптека керек. Скорый помощь, аптека беріп жіберші маған. Тауға кел, тауға. Так, кеттік ал, біз тауға бара берейік. Әне, ана тұрған тауға батып, достар. Міне, мына тұрған тау, міне, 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 міне тұрған, міне, міне, міне. Осы тауға барамыз қазір. Мына тек резко өтіп кету керек араларынан. Так, бүгін біз дейтін енді таудан не істейміз? Тауға жаяу шығайық, деш, өте айтамын. Тауға біз машинамен шығамыз енді. Машинаны не үшін алып келатырық? А, давай, кеттік ал. Воу, арты сынып қалыпты, жақсы болды. Артын қарауға болады дейді. Так, кеттік, кеттік. Мына жерлерден резко өтіп кетейік. О, артта ешкім жоқ деп қарай берген. Кеттік, кеттік, давай. Опана. Артта ешкім жоқ екен. Мына жерді білесіздер ме? Мен өзім де білмеймін, деш. Так, гелигіміз айырып батыр біздің скоросты қараңдаршы, скоросты. Так, скоросты дейтін 90 мен кетір ал. Айырып кетіп қой 90 менен. Треворды көрдім, ә, Жанболатты көрдім, красиво. Мінгені керек машина. Давай, давай. Артта қарайық. Артта, ой, бә, артта тау екен ғой. Так, онда біз бүйтіп бұрыламыз да, опа. Кеттік ал. Ей, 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 тас, ойбай. Так, мен машинаны жөндеп алу керек еді. Так, машина жөндейтін жер жоқ екен. Мен дейтін машинаны қалай жөндеп аламын, мен дейтін. Мен дейтін адам шақырып алайын қазір. Сосын звондаймын. Так, сосын жалғастырамыз. Так, достар, бізге адам келді. Машинамыз жөндеп берді, қараңдар. Өте керемет қылып жөндеп берді. Міне, керемет, өте керемет. Так, біз кеттік ал. Мына машина ішінде отыр адам. Көрсетпей ақ қояйын, ұялып отыр. Так. Артта не бар? Опа, кеттік ал. Туф, мен пинжагімді қарадыңдар ма? Пинжагімді сосын көрсетіп жіберемін қазір. Опа, кеттік ал. Давай. Уй! Мына жаққа. Уазиктер жүр ғой, уазик. Так, кеттік ал. Деп айырамыз да бүйтіп. Мына не, мә, тағы да уазик. Ей, айнаны соға алма, айнаны соға алма. Так, кеттік. Ей, қума, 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 қума. Ей, қума, қума, ей, қума, шеши. Мә. Опа, красавчик. Дым болған жоқ. Нормально, кеттік, кеттік. Ей, тоқта, тоқта. Так, біз келіп қалдық, келіп қалдық, келіп қалдық. Так, мына жерге бұрыламыз жайлап. Ал кеттік. Опана. Туф, таудың етегіне шығып жатыр ғой гелик дейді. Қасқырды қараңдар сендер. Есіп кетесің ондай. Ей, былай тұр. Так, кеттік, кеттік. Опана. Так, асықпай мінеміз енді тауға. Аударылып кетпейік. Туф, мен дейтін айырып кетірмін. Опа, осы туннелді білесіңдер ме? Білмейсіңдер ме? Сан Андрестегі туннел ғой мынау. Білмейді екенсіңдер, кетіңдерші бәрі. Так, туристер отырыңдар, е. Турист братандар. Қалайсыңдар, ей? Ей, отырыңдар менің машинама, жүріңдер, апарып тастайын. Ана таудың басына апарам. Ей, жүріңдерші. Мынаумен барайын деп жатырсың ба? Ей, сен досыңмен барайын деп жатырсың ба? Мә саған. Ей, маған өйтіп сөйлемеңдер, түсіндер ме? Беттен бір теуіп өйтіп. Бүйтіп теуемін тағы да. Мә саған. Мә саған. Анау қайда? Жетіп алып бір саламын қазір. Ей, бері кел, ей. Мен ата алмайды деп ойлаймын ба не? Менде мынандай армыжылар көп, атып тастаймын бәрін. Ей, тоқта деймін, ей, атам. Мә саған. Аттан мен. Айтқанын істеймін мен. Так, кастет алайық. Кастетім қайда менің? Кеттік ал. Қайсы кастет? Опа, ана. Мынаны ұрып көрейік ка кастетпен. Мә, ей, ұр дедім мен саған. Ей, ұрам мен қазір. Ей, ұрмай қалдым ғой. Туф, геликті қараңдаршы. Так, ананы атайық бізге. Опа, ана. Ой, ата алмай қалдық. Так, тағы не бар? Так, көрейік, көрейік, не бар екен тағы да? Так, айналамызда әзірге дым жоқ. Кеттік ал. Ай, манағы скорыйлар келмеді ғой. Опа, ана. Көрейік, көрейік, атамыз, атамыз, былай тұрыңдар. Опа, ана, екеуі тұр бір емес. Так, ағын атайық, ағын, ағын. Мүйізінен ата алайық. Мүйізі қымбат дейді ғой. На тебе. Ой, тимейді тағы да. Кетіп қалмаңдар, қазір барамын. Так, былай тұрайық, кеттік. Опа, ана, кеттік ал. Ой, мә. Тормоз, тормоз, тормоз. Ох ты, сука. Ой, дура. Ей, тормоз, ей. Мә. Қатырдың осы. Тұр, ей. Мә, машинаны қалай тұрғызамын мен? Болды ма? Давай. Опа, болды, кеттік. И, тормоз. Бас тормозды бас, кеттік ал. Так, біз жануарларымызға кетіп қалдық. Ей, бұрыл. Так, мына жерде жануарларымыз болу керек еді. Жар, таста. Осы парацетамолды қашан алып кетті ана? Вау! Мына жерде бұта тұр екен ғой. Так, мына атып алайықшы, қарны ашып кетті ғой. На, құйрықтан бері келдің. Так, тамақ ішіп кетіп кеттік. Давай, давай. Қарны ашып кетті ғой. Ей, тормоз, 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 тормоз. Машинамыз бәрі жөндейтін адам керек сияқты ғой. Так, кеттік. Пышақ бар ма? Пышақтап жеп алайық кішкене. Сойып дегендей. О, балта. А, жоқ, мынандай нәм пышақ. Мә саған. Мә. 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 Тоқта, қуырдақ жеп алайық. Тоқта. Мүйізін сояйық. Мә. Мә. Так, тоқта. О, мынау мен бүйтіп бауыздалмаймын. Опа. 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 И теппей ақ қояйын, теппей ақ қояйын. Так. Тағы не бар еді? Мынау өтеді. А, мә саған. Мә, ет жасалмайды екен бұдан. Так. Айыра тұрайын, достар, мен қуырдақ жеп алайын кішкене. Ас дәмді болды, ал, кеттік ал. Кеттік ал, ас дәмді болды. О, мен снайпер. Так. Тағы не бар? Ана жерге шығамыз қазір, достар. Ана жерге, міне қараңдар. Мына жерге шығатын боламыз қазір. Өте биік жер, көріп тұрсыздар. Так, давай, ей, қуырдақ. Кеттік ал. Ойбай, ойбай, тоқта, тоқта. Мына екеуі тағы келді ме? Атсайшы тағы. Мына мен рұқсат біз келеді, кімсіңдер? Шашы менікінде екен. Мә саған. Так, кеттік ал. Опана. Опа, опа, тауға шығып бардық. Кеттік ал. Ей! Мә. Мен дейтін вообще айдай алмай қалдым. Так, кеттік ал. Гелик дейтін қатты жүреді. Так. Опана, тауға шығып бардық. Асықпай, асықпа, асықпа. Кеттік, кеттік, давай бас. Ей! Так, бұл Лос-Сантоста тауға шыққан нөмірі бірінші қазақстандық Жанболат. Кеттік, кеттік, давай бас. Опа, кеттік. Қандай күн болып тұр, қарап жіберейік. Өте керемет күн болып тұрған секілді. Так, ей, ей, қума, қума. Кастет ол. Так. Ойбай, күшті күн болып тұр екен. Так, фотоға түсіріп алайық. Лос-Сантостың тауларын түсіріп алайық. Табиғатын түсіріп алайық Лос-Сантостың. Так, чиз. Сохранить. Так, сохранено. Так, кеттік. Так, селфи түсіріп алайық. Селфилетіп алайық. Менің түрім осындай. Еш. Так, геликпен селфи түсіріп алайық. Көзім ауырып кетті ғой кәдімгідей. Так, мына аяқтың табиғатын түсіріп алайық. Опа, геликпен түсіріп алайық. Вау, өте керемет. Так, жарайды. Фото жарайды. Опа, кеттік. Ох, давай. Анау жетті. Опа, қабылан ататын болды. Қабылан. Опа, кеттік. Так, тауда өте керемет екен, аңдар толып тұр. Опа, қабылан. Опа, опа, ей! Қай кетіп қалдық біз? А, иә, иә, дұрыс. Міне, келдік Қабыланға. И, тормоз. Так, вау, қанын қараңдаршы. Ё-моё. Қайсы? Ойбай, өліп қалыпты. Мә, кетті. Керек емес несе маған. Ал, кеттік, ал. Ой, от алсайшы. Ал, кеттік. Пип. Үй, тормоз. Мә, мына гелик қатты жүреді жаман. Ойбай, түсіп кеттік біз, ей! Ей, моя, тоқта! Тормози! Елки-палки, түсіп кеттік қой. Давай! Давай! Давай, давай, ты сможешь! Ё-моё! Кеттік, ал. Ал, давай! Гелигім, давай! Тоқта! Тош, бізге демалып алшы. Осы тамақтың кесірі бар ғой, жөтеліп жөтеліп мынадан шығып кетті. Так, кет, давай, мінеміз, мінеміз, қорықпаймыз. Давай, гелик, давай! Тайғанақ жемін, тайғанақ. Шепе қондырып алу керек. Давай, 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 давай! Гелигім ау, давай! Молодец! Давай, давай, давай! Ей, қума, шеше! Былай, былай. Ей, мә, тайып жатыр қасқа. Тормоз, тормоз, тормоз. Мә, мынау қуады екен, тормоз басып жатырмын, ей. Так, кеттік, ал, давай. Давай. Бас, бас, газды бас. Опа! Ой, красава, гелигім ау. Кеттік, ал, жалғастырамыз. Так, әрең шықтық қой, құрсын. Бензин бітіп қалды ғой. Уф. Так, кеттік, ал. Кішкене осындай камерамен шығайық. Мына жер опасно екен. Так, сонда да былай шығайықшы, құрсын. Солай. Кеттік, ал. Опа. Елки-палки. Давай, давай. Давай. Бұрыл. Опа, кеттік, ал. Ей, алдым көрінбей алды. Так, кеттік, кеттік. Бас, бас, газды бас, тоқтама. Алда тас қой. И, тормози. Ей, асып кеттік тағы. Ей, тормоз, тормоз. Бас газды. Давай. Ей, асып кеттік тағы. Ту, моё. Давай. Опа, красавчик. Болды, кеттік, ал. Асықпаймыз, осы жерден асықпай өтеміз. Опа! Тормози. Так, мынау алдымызда не? А, шөп екен ғой. О, самолет атайықшы, достар, самолет, самолет. Так, менде самолетке РПК бар. Так, РПК, РПК, а, РПК емес, андай не керек? Релстрон. Так, релстронмен атыла ма? Бұл дейтін андай тоқ қой. Так, релстрон ба, релстрон ба, атылмайды екен. Ах ты, тимей қалды. Ох ты, тимей қалды тағы да. Енді бір рет атып көрейік. Ту, тимей қалды тағы да. Мынаны атшы. Дейтем. Так, біз дейтін салют атып жіберейік. Вау. Тауға шықтық. Жөтеліп тағы да. Так, кеттік, ал. Опа, гелик нән екен кәдімгі. Міну қиын екен. Кеттік, ал, бастық. Опа, опа, и тормози. Давай, кеттік, кеттік. Менің атым Жанболат. Давай, бас. Давай, давай, давай. До конца. До конца, до конца, давай. Ойбай, ой, тоқта, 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 тоқта. Тоқта, тоқта. Өтірік соқпа. Кеттік, ал. Опа. И тормози. Давай. Ойбай, ойбай, аударылып жатыр. Құрсын, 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 құрсын. Давай, давай, давай. Біз мынандай жерге кіріп кеттік ғой. Мә, мә саған. Так, тоқта. Не болып кетті артымызда? Артымызда. Ей, тоқташы, құттай қалдық түсіп кетуге. Так, бас, бас, газ бас енді. Артқа, артқа, артқа. Артқа дұрыстап шығып алайықшы, құрсын. Түсіп кетті тағы да. Селфилете алмай қалармыз. Давай! Үй, давай. Давай, давай, давай. А, туристтерді қараңдар. Так, тоқта. Мә, біз қасқа қиналып жатырық қой кәдімгі. Мә, бәсе, ешітпейсің бе? Так. Біз дейтін жалғастырамыз, кеттік ал. Ой. Так, достар, біз дейтін жалғастырамыз. Біз дейтін бұл тауға шықтық, ақыры шықтық. Біз шықтық. Мына туристің басына атып жіберсін. Ойбай, жарылып кетті басы атқан. Мә. Мына машинамыздың терезесін атып көрейікші. Ёлки-палки. Жарылып кетті ме? Уф. Е, жүрші. О, молодец, жүрді, уф. Өйстіп қуып кетеді арасында. Так. Ура! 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 Біз шықтық! Так, мынаны атайық. Ура, шықтық біз. Так, кеттік ал. А, сіздерге мына аяқты көрсетіп жіберейік. Ей! Өртеніп кетпе, өртеніп кетпе. Ей, өртеніп жатсың ғой. Молодец! Осы жөтел басылмады ғой. Так. Біз ана аяқта қаладан келдік, қараңдар. Мына аяқ, міне, мына аяқ, мына аяқ, мына аяқтан келдік. Так, біз мына жерде тұрық. Міне біздің машина. Машинамыз, қараңдар. Күшті ме машинамыз? Міне мотоциклімізді қараңдар. Күшті ме мотоцикліміз? Мотоцикл күшті болса, машинамыз лайықты болса, лайкқа, лайкқа басыңдар, лайкқа. Деш. Кеттік ал. Біз мына жақта көрсетіп жіберейік. Мына снайпер керек. Так, кеттік. Мына жақты көріп тұрсыздар ма? Опа, құсқа тиді, прикинь. Прикинь, құсты өлтіріп тастағансың ғой. Так, құс атайықшы, құс, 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 құс. Ё-моё, жаман жылдам. Так, мынандай құс атып. Опа, тиді, достар. Туф, Counter Strike ойнай үйренгенбіз ғой, так. Так, тиді, достар, лайктарын басыңдар. Так, біз мынаны жарып. Мә, қас. Мә, қас. Так, мынаны да жарып. Туф, біздікі жарылмайды, так. Көріп тұрсыңдар ғой. Біздікі оригинал ғой, оригинал. Так, мына жаққа барайық біз. Мына жақтың табиғатын көрсетейік. Ойбай! Селфи атайық сосын. Ойбай, кеттік, кеттік. Давай, лайктарын басыңдар. Ту, ей, мә! Былай құттай қалдық. Так, мына мінейік, достар, қазір біз. Ей, қума, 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 қума. Братан! Братан. Мен ауруханадан алып кетіңдер, ауруханада жатамын мен, давайте, достар. Ал, достар, мен бүгін ауруханадан шықтым. Лайктарыңды видеома басыңдар. Бүгін салатын боламын. Так, сіздерге көп-көп рахмет осылай лайк басып жатқандарыңызға. Ойбай, мынау түсіп кете жаздады. Мұрын сіміріп шықты. Так, лайктарыңды басыңдар осы видеоға. Осы тауға шықтық. Бірақ енді видеоға түсе алмай қалдық. Көп фотоға түсе алмай қалдық. Ту, мына мұрныма не болып кетті? Ой, кейін жуады ғой бір. Так, давайте, достар, біз дейтін ауруханадан бүгін ғана шығып тұр енді сол. Лайктарын басыңдар енді осындай тауға шыққанымызға. Давайте, сіздермен бірге болған Жанболат Мақсұтов.